Өңірдегі үш ауысымды және апатты мектептер мәселесі шешіледі. Бұл жөнінде Сыр еліне жұмыс сапарымен келген премьер-министрдің орынбасары Алтай Көлгінов айтты. Сондай-ақ аудан мен ауылдардағы медициналық нысандарға заманауи емдеу қондырғылары алынады деп отыр. Алтай Сидорұлының жұмыс сапары туралы үштаған ақпараттық сараптамалық бағдарламасында кеңінен айтатын боламыз. Елімізде ауыл аманаты атты ауқымды бағдарлама жүзеге асырылмақ. Осы арқылы агросаланың тұралап қалған тетіктері қайта жанданады. Бұл туралы өңірге жұмыс сапарымен келген ауыл шаруашылығы министрі Ербол Қарашөкеев Сыр өңірінің шаруаларымен жүздесуінде хабарлады. Жаңа бағдарламаның берері қандай, еңбекші қауымды нендей мәселелер алаңдатады? Тақырыпты әріптесім Елжас Әбділда сабақтайды. Ауыл шаруашылығы саласы ел экономикасының драйверіне айналуы тиіс. Бұл көптен бері айтылып келе жатқан пайым. Дегенмен нақты нәтиже көңіл көншітпейді. Енді тиісті министрлік саланың солқылдақ тұстарымен ашық күресуге бел буып отыр. Әуелі тиімді пайдаланылмай жатқан ауыл шаруашылығы жерлері мемлекетке қайтарылады. Бұл жұмыс былтыр бастау алды. Сондай-ақ саланы субсидиялау механизмі жетілдіріліп, шаруаларға берілетін қаржы көлемі артпақ. Ең бастысы ауыл аймақтың әлеуетін арттыруға арналған кешенді жоспар бекіді. Ағымдағы жылдан бастап мемлекет басшысының бастамасымен ауыл аманаты арнайы бағдарламасы бойынша ауыл халқының табысын арттыруға бағытталған ауқымды жұмыс басталып кетті Қазақстанда. Бұл мақсатқа жақын жылдары 1 триллион теңге бағытталатын болады. Оның ішінде биыл алғашқы 100 миллиард теңге бөлінді. Бұл ретте Қызылорда облысына ағымдағы жылы 3 миллиард теңге бөлініп отыр. Бұл 600 микрокредит беруге және 636 жаңа жұмыс орнын құруға мүмкіндік береді деп жоспарланып отыр. Сыр диқандары биыл 198 мың гектар ауыл шаруашылығы дақылдарын егуді жоспарлап отыр. Оның ішінде 83 мың гектарға негізгі дақыл күріш егіледі. Алайда су тапшылығы мәселесі әлі де өзекті. Сондықтан Ербол Шырақбайұлы шаруаларға егісті әр тараптандыруға басымдық беруді сұрады. Сондай-ақ су үнемдеу технологиясын қолдану тетіктері айтылды. Бұл бағытта биыл өңірде бірнеше пилоттық жоба жүзеге асырылмақ. Аймақ басшысы осындай бастамаларға қолдау көрсеткен үшін сала жетекшісіне алғысын білдіріп, оңды өзгерістерді тілге тиек етті. Биылғы қаңтар-ақпан айларында өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 13,2%-ға өсті. Өткен жылы саланы субсидиялауға 11 миллиард 900 миллион теңге қаржы бөлінсе, биыл 13 миллиард 800 миллион теңге қаржы қаралды. Жиында облыстың ауыл шаруашылығы саласының өкілдері министрге түйткілді мәселелерін жолдады. Су тапшылығы азда енді сыр еңбеккерлерін жанар жағармай жай алаңдатып отыр. Сала жетекшісі көктемгі дала жұмыстарына бөлінген арзандатылған дизель отыны бойынша тапшылық туындамайтынын кесіп айтты. Шаруаларды алаңдатқан және бір түйткіл кадр жайы. Қазір егістің ебін табатын еңбеккерлер азайып барады. Ал бұл салаға қызығатын жастар жоққа тән. Ең бірінші қазіргі кезде шаруашылықтар жұмыс істеп жатқан механизатор көршілердің орта жасы 50 жастан асып кетті. Біз болып, сіз болып осының ең үлкен мәселені механизм шешу жөнінде жұмыстар жасау керек. Осыдан кейін айтатын болсақ, 10 жыл уақыт өткеннен кейін біздің ауыл шаруашылығында жұмыс істейтін ешқандай да маман да механизатор да көршіде қалмайды. Осы бастан осы мәселені қолға алмасақ, кейін кеш болып қалады деп есептеймін. Біз негізімен өзіміздің квотамызды көтеру керек. Біз ауыл территорияда тұрған ауылдағы балаларымыз, қыздарымыздың оқуға түсу, ауыл шаруашылығымен байланысы бар мамандықтарға оқуға түсу квотасын көтеру керек біріншіден. Әрине екіншіден өздеріңіздің шаруашылықтарының тиімділігін арттырып, табыстарын арттырып, төлеп отқан жұмысшыларға жалақын көтеру керек. Сол мүмкіншілікті ашу керек. Комплексті проблема, оған енді қазір бізде үш университетіміз бар, квотанда да ұлғайтып көтеріп отыр. Менің қойған мәселем министрге тұқым шаруашылығына байланысты. Тұқымды субсидиялау жағын шамалы қалыпқа келтірсе деп жатырмыз. Бірінші репродукцияға 40% субсидия берсе, сатып алған тұқымның көлеміне элитаға 30% берілсе. Бұған дейінгі ережеде жалпыма егілетін көлемнің 10%-ның ішіндегі 50%-на кететін тұқымдығаны субсидиялаған. Ол мизерный. Еліміздің ауыл шаруашылығы министрі Ербол Қарашөкеев мұнан соң Сыр өңіріне жасаған жұмыс сапарының маңызына тоқталып, тілшілердің бірқатар сауалына жауап берді. Көктемгі дала жұмыс
сын қаржыландыру мәселесі бойынша Қазақстан бойынша 140 миллиард теңге бөлініп отыр. Соның ішінен бөлігі бір бөлігі 2,2 миллиард теңге Қызылорда облысында көктемгі дала жұмысына арналған ақша, оның ішінен 1,5 миллиард теңге шаруашылықтарға жетті деп хабарлады жаңа. Биылғы жылы көктемгі дала жұмысқа арналған кең дала бағдарлама арқылы жіберілетін қаржы ақпан айынан кетісті. Сондай ақ агросала жетекшісі жеке қабылдау өткізіп шаруашылық басшыларының мәселелерін тыңдады. Елдес Әбділда, Шыңғыс Жұмаханов, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.